Арыстағы жарылыстан зақымданған үйлердің 99% қалпына келтірілді. Апат кезінде бүлінген 7163 үй толық жөнделді. 470 үй қайта салынып жатыр. Бүгін Түркістан облысына жасаған жұмыс сапары барысында премьер-министр Асқар Мамин Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Сондай-ақ Түркістандағы әкімшілік іскерлік алаңындағы құрылыс сапасын тексеріп, тарихи мәдени және әлеуметтік нысандардың құрылысын көрді. Арыс қалыпты өмір көшін елесті. Қазір маусым айындағы апатты еске түсіретін белгілер күннен күнге азайып барады. Тек кейбір көшелерде ғана құрылысшылар соңғы әрлеу жұмыстарымен айналысуда. Жарылыс қаладағы 7000-нан астам ғимаратқа әсер етті. 470 үй басынан бастап қайта салынды. Өткен жылы ғана толық жанды жөндеуден өткізіп, өзімізге жайлығып салғанбыз ғой. А бірақ келген кезде қарасақ өртеніп кетті. Келген кезде алдыдағыны акте жазды, что дом не подлежит деп. Сонымен осында үй салды, басына бастап. Мен осында жүрмін, қазір зейнеттемін, күнде күнара осы жерде. Но біреуі жатын бөлме, біреуі балалар бөлмесе, бізді толық қанағаттандырады, жақсы салынды. Арысқа сапары барысында Асқар Мамин бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап көрді. Қазіргі уақытта 62 әлеуметтік нысан күрделі жөндеуден өтті. Оның ішінде мектеп, аурухана және спорт алаңдары бар. Сондай-ақ 1904 жылы Николай II-нің жарлығымен салынған теміржол вокзалы да қалпына келтірілді. Вокзалдың ғимаратындағы тарихи құндылықтар толығыменен сақталды. Үкімет басшылығының вокзалды қалпына келтіріп беру міндеттерін толығыменен орындап шықты. Вокзал аймағындағы абаттандыру жұмыстарының бәрі ойдағыдай жақсы аяқталды. Үкімет басшылығына теміржолшылар атынан, арыс халқының атынан алғысымызды білдіреміз. Одан кейін үкімет басшысы Түркістан қаласында салынып жатқан бірнеше нысанды аралады. Соның бірі халықаралық әуежай. Жоба түрік компаниясымен бірлесіп жүзеге асуда. Тартылған инвестиция көлемі 70 миллион ақш доллары. Терминалдың өткізу қабілеті жылына 3 миллион жолаушыны құрайды. Нысанның құрылысы келер жылы аяқталады. Айта кетейік, жақында әуенді субұрқақ пайдалануға беріледі. Түркістанды жасыл қалаға айналдыру жобасы да қолға алынған. Сырдариямен Түркістанның ортасын природный парк жасасақ деген ой бар. Солтүстік жағы қаланың Кентау қаласы и Кентау қаласының маңайындағы таулар жасыл парктер салсақ деген ойымыз бар. Сонда таудан бриз келеді, Сырдария жағынан тозы жаған салқын ауа келіп, қаланың микроклиматы өзгереді деген ойымыз бар. Жыл соңына қарай Түркістанда 11 жаңа нысан пайдалануға беріледі. Олардың ішінде облыстық әкімшілік ғимараты, амфитеатр және медиа орталық бар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістан облысынан.